Су құйылған 5 литрлік құтылар тасқын кезінде келген гуманитарлық көмектен қалған. Тіршілік нәрінің көптігі соншалық қанша рет таратылып берілгенімен әлі таусылмаған. Бүгінгі партия Хромзауыты кентінің тұрғындарына беріліп жатыр. Қазір жағдай дұрысталғанымен азаматтардың басым бөлігі тазартылған су ішкенді жөн көреді. Ауладағы су сатқы жәшіктен 75 теңгеге немесе дүкеннен одан қымбатқа сатып алғанша тегін берілген дүниені неге алмасқа? Хромзауыттықтар бұл суды аудандарындағы 12-ші мектепке апарамыз дейді. Таза ауыз суды балалар ішеді. Мында біздер уже 4-ші рет, 5-ші рет келіп тұрмыз. Су бар. Су болған, су жоқ болған мен, бар болған менен, мына таза су ғой. Әркім гигиенен дейді ғой, мына орысша айтқанда гигиенен дейді. Сол мына таза суға, өйткені біздің жаңағы біреуге неміз жоқ. Просто енді елге таратылып атқаннан кейін атсалысып атықты солай. Қаланың шет жағында орналасқан қоймаға күніне 10-ға жоқ көлік келеді. Бәріне су тиеледі. Гуманитарлық көмек тасқыннан зардап шеккен аймақ тұрғындарына таратылады. Было роздано порядка 950 тонн. Біз сұңғайда 950 тоннаға жуық су мен азық-түлік тараттық. Әлі біраз ауыз су бар. Тіршілік нәрін тұрғындар өздері келіп алып кетеді, немесе біз апарып береміз. Халыққа көмегімізді үзген жоқпыз. Бірлік болмай тірлік болмас демекші, осы іске қаншама мейірімді жан атсалысып жатыр. Еңбекқор азаматтарға айтар алғысым шексіз. Осындай 5 литрлік құтыларға Радуга серіктестігінің де қоймасы толып тұр дейді Алла Писаренко. Ондағы дүние ертең таратыла бастайды. Мадина Қаби, Матвей Колесников, МТРК.